Женский антибактериальный гель цистит, эрозияға керемет көмегін тигізеді. Және де жаңағы гормональный сбой, кіші дәретті ұстамай қалу деген сияқты, вот, керемет көмектеседі. Ерлерге де, әйелдерге де көмегін тигізеді. Ерлердегі жаңағы простатит ауруларына өте керемет көмегін тигізеді, простатитке. Әйел адамдардағы жаңағы эстроген деген гормондарға өте керемет көмегін тигізеді. Мұндағы «Желтый сафари» деген, бұл миома матка, киста, сондай ісіктерге керемет көмегін тигізеді. Алтын түсті стафилококқа және де жаңағы ішек таяқшаларына әсерін береді, грибоктарды кетіреді, организмдегі 65 түрлі бактерияларды кетіреді, яғни зиянды бактерияларды, пайдалыға тиіспейді. Бұл компанияның бренд өнімі болып табылады. Ішінде, мінекей, осындай бес штуктан тұрады. Мына жерде орысша несі, переводы бар, мына инструкциясы. Ішінде бес мынандай коробкалардан тұрады, бес коробкадан. Біреуін алып көрсетейін сіздерге. Бес коробканың ішінде де, бір коробканың ішінде өзі осындай екі шприцтан жүреді. Жаңа ашқанмын. Екі шприцтан жүреді осындай, яғни осы екі шприцтан жүретін болса, 10 күнге жеткілікті қолдануға. Өте керемет, барлық ісік, миома матка, барлық ісіктерге кетіруге арналған, бесплодияға өте керемет көмегін тигізеді. Бұл компанияның бренд өнімі, сертификатталған өте керемет продукция.